деструктивтік діни ағымдардың ұстанушылары көбінесе жасайтын қылмыстардың түрлері жаңағы ұрлық, алаяқтық, ақша бопсалау өздерінің әрекеттерін жаңағы діни көзқарастарымен ақтауға тырысады. Мысалы, біз жасаған қылмыстан табылған табысты біз баяғы өзіміздің дінімізді насихаттауға, өзіміздің жамағатымыздағы адамдарға көмектесуге таратамыз деген осындай себептермен ақтағысы келеді. Ол өтірік әрине, себебі ол қылмыстың бәрі жасалатыны жаңағы пайда күнемдік себеп.